Дәурен, сені нағыз еркек қылдырайын ба? Қой жоқ, мен уже піштірілген. Саған сұрақ қойыншы, осы иттің құйрығы неге айыр? Қарлығаштың құйрығы неге айыр шығар? Қойш, қарлығаштың не айтсандырма не? Әурен, мынау сахна мен жерде өнер керек. Мен де өнер бар. Қандай? Мен сваркаға 30 секунд қарап тұра аламын ғой. Неге 30 секунд? Одайын қызық емес, дым көрінбейді. Ей, алқаш! Не айтып тұрсың? Мә, мынаған тіл шығайын деп тұр ғой. Қалай, ей! Алқаш деген сөз жүрегіңе тиген жоқ па не? Сен не маған ала көзбен қарап отырсың, не? Өз сондай көзі. Сен кішкентайларға тиіскенде геройсың да? Тиісші алмаған. Ей, арзағындағыз. Ой, мына сөйлеген пияный базар. Қалай пияный базар? Сен не маған қарсы шығып тұрсың да? Мен неғып соғып? Сен әкені қалай-қалай сөйлейсің? Сен не мен әкемсің ба не? Ачо, әкені қалай сөйлейтінін білуге болмай ма не? Ей, жігіттер, қойындар өзіміздің жаман жақтарымызды көрсетпейік. Мына жақты қалай көрсетпейсің? Ей, маңызды ойын, Әділғазыда Тұрсынбек қапатып отыр. Қойш, емін Тұрсынбек аға мен әзіл әлемін алмай ма? Не, өнерің бар? Мен парадистің ғой. Қойш, онда мен айтам сен сау. Ойда. Таңертең ерте ұйқымнан ояндым. Көгершіндердің дауысы естілді. Чик-чирик, чик-чирик. Алыстан пойыздың дыбысы шықты. Пу-пуп, чик-чик-чик-чик, пу-пуп. Пойыздың ішіндегі проводник қуырдақ қуырып жатыр. Ой, оны сала алмаймын мен. Осыған дейін салдың ба не? Неге түсінбейсің, осындай миға сыймайтын әңгімелерінен кейін Әділғазылар бізде жай не айтатын білесіңдер ма? Қараңдар мені. Онда Абибас арқылы көп дүниені жоғары жаққа жеткізуге болады сияқты. Кінә тақса олар ауырға жынды дей салуға болады ғой мысалы. Қойш, сонда кез келген нәрсе айта берсек болады ма? Болады, өздері айтып тұр ғой. Депутат болмай қалды. Еші өгерін жүрді ғой. Әурен! Не айттыңдар амына, ұмыт тұру керек жылдам. Эй, өлең бітті! Сүймесең бен әпіше, әпіше, әпіше. Жүрек өттің батуше, батуше, батуше. Сүйдім сені жаным сол, күнім сол айып сол. Сәксі қалды біз бақой. Көп командалар... Абибас өз-өздері жайлы әзіл айтып, өз-өздерін мазақтап, жеңіп кетеді дейді. Сол командаларға айтарымыз, біздер сендердің дені сау болып туылғандарыңа кінәлі емеспіз.
Уалейкум ассалам. Рахмет Астана.